Ауласында егін егіп, қорасында мал бағып отырған ауыл халқы егіс алқабынан дүкен сөресіне дейін жобасынан қандай пайда көре алады? Қазақстан осылайша импорттық тәуелділіктен арыла ала ма? 5-10-20 бағдарламасымен баспана кімдерге және қашан беріледі? Бүгінгі бриф түйін бағдарламасында осы тақырыптарды тарқатамыз. Эфирде Нуридин Бидосов, армысыздар. COVID-19 жахандық пандемиясымен мұнай бағасының кезектіре төмендеуінен болған әлемдік қаржы дағдарысы Қазақстан экономикасына айтарлықтай құрылымдық реформа жасау керектігін көрсетті. Бұған дейін төтенше жағдай режимін қамтамасыз еткен мемлекеттік комиссия енді экономиканың өсімі үшін жұмыс істеуі тиіс. Осы аптада президент не істеу керектігін жіпке тізді. Азық-түлік өндірісі, өңдеу өнеркәсібі мен ауыл шаруашылығын дамыту көзделіп отыр. Бұған дейін агробизнесті қолдау үшін арзан несие берілетін агробанк ашу керек деп жүрген Рахым Ошақбаев бұл жолда елдегі екінші деңгейлі банктерден қайран болмай отырғанын айтты. Есть одна очень большая проблема. Бұл жерде үлкен проблема бар. Банктер арзан және ұзақ несиелер бере алмайды, сондықтан квазимемлекеттік сектордың көмегіне жүгінгеннен басқа амал жоқ. Бұл ретте жаңа бастамалар енгізілді. Басым бағыттағы өндірістік жобаларда 3% несиемен қамту үшін өндірісті дамыту қоры құрылмақ. Қазагроның рөлі күшейтіледі. Олар қаржы көлемін ұлғайтуы мүмкін. Өйткені ауыл шаруашылығы саласының мемлекеттік институттар арқылы берілетін үкімет қаражатынан басқасына үміті жоқ. Бұдан былай Қазақстан өзін-өзі қамтитын деңгейге көтерілуі қажет. Азық-түлікпен де. Карантин осыны ұқтырды. Импортқа тәуелділігіміз осы жолы үкіметтің жанына аяздай батып тыпырлатқаны бар. Азық-түліктің біраз бөлігін шетелден тасимыз. Қазақстанда 1 миллион 700 мың қосалқы шаруашылық бар екен. Олардың ауласында өсіріп отырған көкөнісімен қорадағы малы ресми сатылмайды. Енді олардың өнімдері де саудаға шығарылуы тиіс. Президент ол үшін ауыл кооперациялық желіні дамытуды тапсырды. Ал үкімет пен атамекен кәсіпкерлер палатасы егіс алқабынан дүкен сөресіне дейін пилоттық жобасын қолға алуы тиіс. Биыл ол Алматы, Қызылорда, Түркістан облыстарында басталмақ. Это большой неформальный сектор. Бұл үлкен бейресми сектор. Оған көп көңіл бөлуге тырысты. Бірақ қазір өзімен өзі өмір сүріп жатыр. Егер де қол жетімді несиелер берілетін болса, бұдан тек плюс күтуге болады. Бір жағынан бұл ауыл шаруашылығы министрлігі насихаттаған ірі сүт өнімдерін шығаратын және ірі бордақылау алаңдарын дамыту жобасына ұқсайды. Олардың көпшілігі үлкен қаржы ресурстарын қажет етті, бірақ олар жұмыс істемеді. Бұл себептер егжей-тегжейлі талқылауды қажет етеді. Ауылдарда 8 миллионнан астам халық тұрса, оның 2 миллионға жуығы өз күнін өзі көріп отыр. 1,5 миллион адам, 3 миллионнан астам мал ұстап отыр. Осылайша ауыл халқы жылына 3 миллион тонна сүт, 40 мыңнан астам мал еті, 40 мыңнан астам құс етін және 120 мың тонна көкөніс өндіреді екен. Ауылдықтардың 1/4 бөлігі не өсірсе, сонымен күн көріп отыр. Ал қайта өңдеу кәсіпорындары толыққанды жұмыс істеу үшін шикізат таппай отыр. Егер ауыл тұрғыны шаруа қайта өңдеуші арасында сатып алу сату жүйесі енгізілсе, импортқа тәуелділіктен арылуға болады. Ал әзірге азық-түлікті 1 миллиард долларға шетелден алып отырмыз. Төлеутай Рахымбеков егіс алқабынан дүкен сөресіне дейін көптен күткен жоба екенін айтады. Бірақ ол дұрыс жолға қойылса ғана нәтижесін бермек. Ауыл халқына пайдасы қандай? Жобаның тиімділігі белгілі болғанда насихат жұмыстары дұрыс жүргізілуі керек дейді. 17 жылы, одан кейін былтырғы жылы, мысалы 19 жылы кейбір облыстарда осы жоба басталмақ болды. Сол кезде тікелей жаңағы әкімшілік ресурспен іске асырылмақшы болды. Әкімдер арқылы. Мен оған сеніңкіремеймін. Бұл жерде мамандар кірісу керек, сарапшылар кірісу керек осы жұмысқа. Екіншіден жаңағы несиелендіру жолдары әлде қайда жеңіл жолдарын табу керек. Кепілдік қалай болады? Өндірілген өнім қалай өткізіледі? Кімге өткізіледі? Кооперативтер қандай жолмен құрылады? Осының барлығына көңіл бөлу керек. Пилоттық жоба өзін ақтаса, келер жылы арнайы бағдарлама қабылданбақ. Ол кезде Қазагро арқылы 6% арзан несие беру көзделген. Егер жоба іске асса, отбасылық шаруашылығы бар 2 миллионға жуық адамның табысы артпақ. Ал кәсіпорындардың жүктемесі 50-70%-ға дейін көтерілмек. Осылайша импортқа тәуелділіктен арылуға болады.
карантин түбегейлі аяқталмай, шегаралар ашылмағандықтан азық-түлік қауіпсіздігі әлі де өткір тұрған мәселе. Ал Қазақстан қолда барды ұқсат алмай келеді. Қазақстанның ауыл шаруашылық тауарландырушылары бүгінгі күні Қазақстанның ішкі нарығын толығымен қамтамасыз ететіндей ауыл шаруашылық өнімдерін өндіріп отыр. Бірақ ол шикізат ретінде, дайын азық-түлік тағамдары түрін ретінде егерде келетін болсақ, мысалы дүкен, базар сөрелеріне көз жүгіртсек, әрине өкінішке орай 50%-50%-дан да көп импортпен келетін өнімдер. Неге бұл? Жаңағы инфрақұрылымның жоқтығы. Ауылда өндірілген өнім қалаға дұрыс жетпейді. Президент халықты жұмыспен қамту үшін 1 триллион теңге бөлінетін айтты. Ол шағын және орта бизнесті қолдауға да жұмсалуы мүмкін. Өйткені осы салада мыңдаған адам жұмыссыз қалуы ғажап емес. Жұрттың табыс көзі болу үшін құрылыс та жанданатын болады. Биыл рекордтық көлемде үй салынады. Ол 150 мың пәтер. Президент 5-10-20 бағдарламасын енгізіп, кезекте тұрғандарды баспанамен қамтуды тапсырды. Ол үшін 400 миллиард теңгедей бөлінеді. Ал оның бастапқы жарнасы үшін зейнетақы жинағынан қаражат алуға рұқсат етілмек. Осылайша талай жыл кезекте тұрып, баспаналы болудан күдер үзе бастағандар үшін бұл жағымды жаңалық болды. У нас есть категории граждан, которые в течение почти последних 20 лет становились в очередь. Бізде 20 жылдан бері кезекте тұрған азаматтар бар. Олардың саны 540 мың адамды құрайды. Кезек автоматтандырылған. Бұл жүйені жыл соңына дейін тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне беру жоспарланып отыр. Осылайша біздің қызметіміз кеңейіп, табысына қарай барлық жанұяны баспанамен қамтитын отбасы банк болып құрыламыз. Сарапшылар бұған дейінгі 7-20-25 бағдарламасы тиісті нәтижесін бермеді деп отыр. Максималды сомманың шекті болуына небары 17 мың несие беріліпті. Оған 2018-2020 жылдары 450 миллиард теңге бөлінген еді. Бұл соманың 50%-ды игерілмеді. Оның қасында кейін енгізілген баспана хит бағдарламасымен 23 мың несие рәсімделген. Экономистер жаңа бағдарлама үлкен сұранысқа ие болады деп отыр. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі ипотека беруден көш бастап тұр. Жұрттың 60%-ы пәтерлерін осы банк арқылы алған. Демек, қаржы ұйымы күн сайын 7 мың ипотека рәсімдепті. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі ипотека нарығында көш бастап тиімділігін көрсетті. Енді оның рөлі артып, отбасы банк болып құрылмақ. Меніңше, депозит жинақтауға клиент іздеуден бөлек, қол жетімді баспана қай жерден салыну керек, қандай бағамен деген мәселеге араласуы мүмкін. Мұның барлығы құптарлық. Бірақ түйгеніміз, банктік жүйе бізді тағы да сазға тұрғызды. Оларға кризис кезінде екі арта алмайтын болғандықтан мемлекеттік қаржы жүйесі дамытқаннан басқа амал қалмай отыр. Осылайша аурудан әлі де адамдар бақилық болып жатса да, бүкіл әлем экономикаға қан жүгіртуге тырысып жатыр. Өйткені дүние жүзіндегі ахуал, экономика түбегейлі өзгерді. Біздің билік оны қалпына келтіру жөніндегі кешенді жоспар әзірлеп, жақын арада бекітуі тиіс. 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары да дайындалады. Президент оған экономика мен мемлекеттік басқаруды жандандыратын реформалар енгізуді тапсырды. Бриф түйін бағдарламасын YouTube парақшасынан да қарап, бөлісіп, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сақтансаң, сақтайды. Аурудың беті қайтқан жоқ. Абай болыңыздар.